Қаланың сол жағалауынан 7 қабатты тұрғын үйлер бой көтермек. Аман құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бүгінде алғашқы тұрғын үйдің құрылысын бастап кеткен. Сәуір айында тағы бірнешеуінің құрылыс жұмыстары басталады. Тұрғын үйлер заманауи талапқа сай салынбақ. Мәселен, әрбір үйде лифт қамтамасыз етіледі. Сондай-ақ көп қабатты ғимараттар сейсмикалық талаптарға сай болады дейді қалалық құрылыс бөлімінің басшысы Айдын Әнуар. Қазіргі таңда мынау Қызылорда қаламызда заманауи сай жаңадан бой көтеріп жатқан 7 қабатты 84 пәтерлі бір тұрғын үйдің құрылысымен танысып отырсыздар өзіңіз. Бізде жалпы биылға жоспарланып отырған 6-7 қабатты тұрғын үй барлығының 504 пәтер болады общий жалпы саны ипотекалық тұрғын үйлеріміздің. Жалпы ауданы 37 мың шаршы метрді құрайды. Олардың жалпы құны 10 миллиард 400 миллион теңге болып тұр қазіргі таңда. Осы аумақ басшысының қолдауымен биылға жұмыс жоспарымызды бастап жатырмыз. Келесі жылға аяқтауға жоспарлап отырмыз осы үйлердің құрылысын. Қалған 5 үйдің қазір мемлекеттік сатып алу болып жатыр. Алдымыздағы осы 10 шақты күннің ішінде сәуір айының басында жеңімпаздар мекемесі анықталғаннан кейін барып тиісті жұмыстар атқарылатын болады.